қайырлы күн әріптестер. Алдымыздағы 2.90 жақындап келатыр. Осы 2.90-да біз бөлім бойынша жиынтық бағалауды дәстүрлі түрде Excel форматында емес, EduPage арқылы толтыратын боламыз. Сол үшін мына жерде мен сіздерге оны қалай толтыратынын көрсететін боламын. EduPage-тің өзіңіздің парақшаңызға кіресіздер. Мына жерде обучение дегенді таңдаймыз. События. Мына жерде біздің мектепте жалпы өтетін іс-шараларды көріп тұрмыз. Бұлардың бәрі жағаласпас үшін мен фильтрді қосып қояйын. Типі события дейміз. Негізінде осы фильтр арқылы сіз тек қана өзіңізге қажетті іс-шараларды қалдыруларыңызға болады. Қазіргі таңда бізде мына жерде большой экзамен дегенді қалдырамыз. Көріп тұрсақ, қазір ешқандай іс-шара жоспарланбаған. Енді мысалы алдымыздағы мына аптада бізде БЖБ болады дейік. Мен қазір өзім сыныбыма қатысты БЖБ-ны қосатын боламын. Мына жерде плюс деген батырманы басамыз. Және де мына жерде типті большой экзамен дегенді таңдаймыз. Астына айналдырамыз. Көріп тұрсаңыз, мына жерде большой экзамен деген бар. Енді атауын БЖБ деп қояйық, немесе СОР дейміз е орысша. Күні мына жерде таңдалып тұр. Енді мына жерде уақытын таңдаймыз. Уақыты мына жерде бірнеше нұсқа бар, немесе күні бойы дейміз, не болмаса период, не болмаса временный диапазон. Бізде бұл сабақ барысында болғандықтан біз период дейміз. Және де мысалы біздің сабағымыз 3-ші деке, бірақ мына жерде 3-ші демейміз, біз нақты қазір пәнді таңдайық. Менде бұл дүниежүзі тарихы. 9-ші И сыныбын таңдаймын. Енді көріп тұрсаңыз, мына жерде мен өзімнің кестемді көріп тұрмын. Осы кестеге сәйкес менің сабағымның периодын таңдаймын. Менде 7-ші сабақ. Яғни осы 7-ші сабақта менде БЖБ өтетін болатынын белгілеймін. Қалған мұғалім кабинетті таңдау міндетті емес. Міндетті түрде мына жерде жұлдызшамен белгіленген. Және де сохранить деймін. Мінекі көрсеңіз, менде календарьда қазір шығып тұр. Бірақ сонымен қатар балалар өзінің қосымшасы арқылы осы күні БЖБ өтетін көретін болады. Және де ата-аналар кіретін болса, олар да көреді. Нақты осы күні олардың балаларында осы бөлім бойынша жиынтық бағалау өтетін олар да көре алатын болады.